Алматы облысында 500-ге жуық балықшы жұмыссыз қаламыз ба деп алаңдап отыр. Себебі әлде бір бастамашыл топ Қапшағай су қоймасында балық аулауға 5 жылға тыйым салуға петиция жариялап, қол жинай бастаған. Ауыл салып күн көріп отырған тұрғындар бұған наразы. Тараптардың пікірін тілшіміз Қуан Нұрақын тыңдап келді. Қазір Қапшағай су қоймасы уылдырық шашу маусымына байланысты балықшылар үшін жабық тұр. Маусым айының басында қайта ашылады. Нәпақасын осы көлден тауып отырғандар ертең мораторий жарияланса, екі қолға бір күрек таппай қаламыз ба деп алаңдаулы. Көлге ауыз салып күнін көріп отырған жандардың бірі Рүстем Жанысов. 30 жылдан бері балық шаруашылығында жұмыс істейді. 4 баланың әкесі. Қолында балық аулауға қажетті тиісті құжаттарының барлығы бар. Ертең шаруа тұралап қалса, жеп отырған анымыздан айырылып қаламыз ба деп алаңдайды. Қапшаға жабылса, енді мен оны айта алмаймын. Бұл ауылда ол кезде адам қалмайды ау. Бұл ауылда. Өткені 180 үй болса, 180 үйдің барлығы осы балықпен нәпақа тауып отыр. Мал жоқ ұстап отырған. Мал ұстайын десең жер жоқ бұл жерде. Бұл жерде басқа бізде тіршілік көзі жоқ, тек қана балық шаруашылығы. Сондықтан енді келешек балаларымыз қайда кетеді, қайда барып біз күн көреді олар. Балаларын қалай асырайды, соны бізді ой қатты толғандырады. Көлді ауылының өзінде 200-ге жуық балықшы бар. Тұрғындардың сөзінше соңғы уақытта туризмді дамытамыз деген желеумен бастамашыл топ қойманы жабу туралы үкіметке ұсыныс жолдаған. Бұл ауылдың болашағына балта шабу дейді ауыл ақсақалдары. Ботабеков деген бір жігіт шықты. Сол енді мынау халықтың сыйлы адамдарына, атақты адамдарына қол қойдырып, үкіметке, президентке жолдау жіберіпті. Алайда балықшылар айтқан бастамашыл топтың жетекшісімен тілдесе алмадық, телефонын көтермеді. Дегенмен ол кісінің уәжін тыңдауға дайынбыз. Ал тұрғындардың айтары мынау. Көлді ауылда 11 жылдық мектебіміз бар, фельдшерлік амбулаториялық пунктіміз бар, садигіміз бар. Ертеңгі күні осылардың бәрі жабылады. Осы мәселе бойынша бірнеше күн бұрын жауапты мамандар ауылға ат басын бұрған, тұрғындармен кездесіп уәжін тыңдаған. Министрлік өкілінің сөзінше, кәсіпшілік балық аулауға мораторий енгізу ғылыми зерттеудің қорытындысы негізінде жүзеге асады. Ғылыми ұйымдардың мәліметінше Қапшағай су қоймасында балық қоры тұрақты. Қазіргі таңда бұл мәселе балық шаруашылығы комитетінде қаралып жатқан жоқ. Сондықтан кәсіпшілік балық аулауға 5 жылға мораторий енгізуге еш негіз жоқ. Бір көлді ауылының өзінде қазір 4 балық шаруашылығы бар. Қапшағай көлі бойынша олардың саны 20-дан асады. Егер балық аулауға тыйым салынса, жағаға жақын 10 шақты ауылда 1000-нан аса адам жұмыссыз қалуы мүмкін. Қуан Нұрақын, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы.